Так, әкім, маған екі стак дедің ғой, иә, кузницаны? Иә, екі стак болады сенің кузницаң. Так, вот, онда саған бір стак и міне екі стак. Ну все, болды, әкім, мен онда кузницаны ала беремін. Хей, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, әдеттегідей, Лайман. Және де, достар, иә, мен өз кузницамды, бұрынғы ауылдағы кузницамды сатып алдым. Иә, мен өз бұрынғы ауылыма көшіп кетті, көшіп келдім қайтадан, себебі комментарияда көбісі бұрынғы ауылына орал дейді. Иә, 13-ші ауылға оралдым сол себепті. И кузницаны да, иә, қайтадан сатып алдым екі стакқа. Так, осы себептен, достар, дәл қазір мен өз кузницамды жаңадан обустроить етіп, сіздермен бірге бір видео түсіретін боламын. Так, ендеше кузница ендеше демекші, достар, мынау немене бәле? Так, вроде бы мен мұнда золото блок қойған жоқпын. Так, достар, мен вообще түк түсінбей тұрмын. Мынау немене бәле? Так, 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 түсінбей тұрмын. Мынау былай апарады ма или мынау не? Так, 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 көрші, көрші, мынау немене бәле? Мен түк түсінбей тұрмын. Сен көрмедің ба, е? Міне, мынау менің үйімнің астындағы бір нәрсе ма, короче, соны көрмедің ба? Лейман, бір нәрсе айтайын. Бағана біреу мен ханмын, нубиктердің ханы ба деп бір нәрсе деп айтып жатқан. Бірақ нақты не? Тоқташы, нубиктердің дедің ба? Стоп, мә, все, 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 понятно, неге алтыннан десем. Так, сонда бұның бәрін бізде нубик па істеген? Так, хей, ой, так, достар, мында менде бір шок болып тұр. Мынаны, короче, бізде нубик істеген. Ну, по-любому соны істе деп ойлаймын. Себебі мында бәрі алтыннан. Ал, достар, бізде нубиктер болса, олар, иә, алтынды прям жақсы көреді. Білмеймін неге прям именно алтын. Ну, соны енді олар жақсы көреді. По-любому алмаз, ой, алтынный блоктан по-любому нубик істеді. Так, достар, енді біз мұнда явно кіріп тексеруіміз керек. Ал ендеше, достар, іске кірісіп, мынаны до конца білейік, точно нуб па істеген. Так, ё-моё, достар, мен мында не, я, нуб сен ба? Ё-моё, так, сен, иә, достар, мынау нуб қой. Ё-моё, нуб, қалайсың сені көрмегенге? Ой, көргеніме, точнее, та қатты таң қалып тұрмын. Сен мұнда не істеп алғансың, соны айтшы маған. Е, ма, достар, мынау реально нуб. О, Лейман, қалайсың? Мен ғой, нуб, таныдың ба? Бір ретте мен орманда көріп қалып едің ғой. Есіңде ма, сол кезде? Мен саған айтып едім ғой, мен күшті нәрсе істеймін деп. Міне, осы мен істеген нәрсем. Е, ма, нуб, реально күшті нәрселерің. Так, сухой куст. Нуб, мынау сен сухой кустың ғой. Так, сен мына бәрін ал да, нуб, срочно кет. Менің үйімнің астында біреу тұрғанын мен явно қаламайтынымды білесің, сондықтан мына жерден кеткенің дұрыс болады. Әйтпесе арты білмеймін не болатын. Так что проблема шығармай, мына жерден кете сал, в общем. Жоқ, Лейман, мен бұл жерде жайдан жай кете алмаймын. Білесің ғой мені. Мынаның бәрін онда он бағаламайынша мен кетпеймін. Е, ну, конкретно айтайын, нервке тимей, кете сал мына жерден. Короче, не дедің жаңа, 10-нан 10 бағала дейсің бе? Так, короче, сенің үйің 10-нан 10, әдемі прям. Бәрі полкаларында кітап, міне, печканда бәрі имба. А верстак ше, верстакты кім бағалайды, мен ба, сен ба? Міне, тағында имба. Иә, сен нубтардың патшасысың, прям нубтардың патшасың, иә. Сен патша деп біз айта аламыз, иә. Верстак дейсің ба? Так, міне, верстак, айбай, сенікі біздікінен де мықты ғой верстак. Короче, бәрі күшті прям. Рахмет саған, Лейман. Так, сундуктағыларды көрдің ба? Кустик қойғанда. Ал алтындарды ше, екінші сундук. Иә, сол, сол. Иә, бәрін көрдің ба? Е, ма, қаншама алтын сенде, мә, нубик. Нубик, сен байсың ғой, даже менде де мындай жоқ. Алтын там менде просто, достар, изумруд алмаз. Так, мә, сенде, айбай, шын сундукта түк жоқ қой. Онда не салайын деп едің? Қалай не салайын деп едім? Мен ол жерге алдында новый кустиктарды салайын дегенмін, иә. Күшті, иә, менің үйім. Прям сенің үйіңнен астам үй жоқ. Прям прондарды, менен де, хакерден де, там тағы кімдер бар. Короче, бәрінен мықтысың. Е, стоп. Маған Ой, иә, айтпақшы, Лимон, мені ақша открыть деген мен көрдің ба, қалтам дәу ғой сендерден. Сенікін қара, менікін қара. Онда мен көп нәрсе аламын. Міне, открыть басшы. Ну, ладно, басайын. Шынымен де, сен бойың менен ұзын сияқты. Так, иә, қалтаң да дәу екен. Ну, жарайды, открытқа басайын. Онда не салатынымды көрейік. Нубик, анда ештеңе жоқ қой сенде. Сен бір нәрсе бар дедің ғой. Мен бір нәрсе салып жүремін дедім. Онда ештеңе жоқ. Ай, мен бағана оған өзімнің боқтағымды салып едім ғой. Мә, алып тастадым ба, не? Ё-моё, боқ дейсің ба? Мә, Нубик, сен вообще не істеп жүрсің? Не үшін салдың, соның бәрін айтшы. Лимон, сен мені тек бір бөлмеме ғана не 10-нан 10 қойдың. Ал келесі бөлмем бар, секретный. Сол жаққа қарашы. Секретный комната. А, иә, иә, көрдім. Осы комнатаға да бара берейін де. Жарайды, онда осы комнатаға да бара берейін, Нубик. Иә, иә, осы жерге де бара бер. Бұл жерде менде өзің көр не. Бұл жерде менде прям күшті нәрселер өседі, иә. Түсіне қойып қойғам. Ал өсетін фабрика басқа жерде. Так, достар, мен не болып кетті? Қайда кетіп қалдым? Мә, мына жерде мен шығарыңдаршы. Так, так, достар, Нубикті кету үшін оған өтірік бара бере салайық. Так, Нубик, жарайды, дәл қазір бара беретін болам. Так, Нубик, міне қара, мен дәл қазір көзінше ашам. Мә, саған! Мә! Бәши, айбай, мынандай деген қалай істегенсің? Так, ё-моё, сухой кустиктер ғой мынау. Мә, прям күшті. Нубик, мынандайды мен тек, айбай, нағыз Нубиктің патшаларында ғана көрген. Мыналардың бәріне, Нубик, 10-нан 10 деген баға бер. Міне, екеуін алдым өзіме. Так, достар, өтірік баға бере салайық, чтобы мынау тезірек кету үшін мына біздің ауылдан. Если честно, мен мына Нубикті вообще жақтырмаймын. Алдында ол маған сундугыма боқтар салып кеткен. Дәл сол себепті мен оны прям жақтырмаймын, достар. Мәссаған, Нубик, сен деген прям шыныменен Нубиктардың патшасы екенсің. Мә, прям мына комнатаны прям қатты ризамын. 10-нан 10 деген баға, короче, бұл неге комнатаны. Шынымен ба, Лимон, онда ендеше менің соңғы үшінші комнатама баға бер. Көрдің ба, ана жерде бір блокты основной шығып тұрған. Если честно, Нубик, мен ана жерден түк көріп тұрған жоқпын. А, жоқ, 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 жоқ. Все, все, көрдім. И не болыпты ол шығып тұрса? Соны сынды, соның артында ой, точнее, жердің артында ой, мен білмеймін оны қалай айтады. Соның жердің астында, иә, менің комнатам бар. А, все, все, все. Так, на, сындырайыншы, достар. Так, ё-моё, қиын ғой мынау. Так, фух, достар, сындырдым, енді мында керек. Ё-моё, ана Нубиктен камераға сөйлеп түкіріп кетті ма, несе кетті. Так, о, міне, все, Нубик, келдің ба? Так, иә, мында көрдім, күшті екен, мына, кешір, сындырам. Так, себебі поближе көрем. Ох, мына түсіндім. Мына кустик зарабатывать ететін фабрика ғой, иә, бағана айтқан. Иә, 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 Лимон, дұрыс таптың. Бұл менің кустик алатын не фабрикам, жаңағы айтқандай. Көрдің ба, Нубик, мен бәрін оп оңай білем. Так, все, күшті екен. Бұған да 10-нан 10 деген баға беремін. Так, все, енді, Нубик, сен бағана кетем дегенсің. Так что енді қазір маш-маш ана жерден кет, короче. Жоқ, Лимон, сен менің үйіме күшті баға беріп, мен бұл ауылда қалайша кетсем? Әсіресе бүкіл комнатаға 10-нан 10. Егер де менің бұл не сұрағыма жауап берсең, мен смело кетемін. Мен мына алтындардың бәрін қайдан алып отырмын? Иә, осы сұраққа жауап берсең, мен кетемін. Сұрақтың жауабын дейсің ба? Так, мен онда оған жауап берсем кетемін, иә, алтыннан. Так, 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 так. Ну, былай ойлап қарасақ, так, сен Мұның бәрін, так, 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 ойлан, Лайман, так, тағы не десем болады? Баток, ойлан, так, о, білем! Сен бұның бәрін свалкадан аласың, дұрыс қой, да? Дұрыс, иә, қалай? А, еще плюс, Лайман, мынаны ұмыттым. Мен плюс онымен қоса продан ұрлаймын ғой, білмейсің ба, не? Ой, білемін ғой, просто сен мен айтайын деп жатқан кезде сен бәрін айтып қойдың. Не, сен продан ұрлайсың и свалкадан аласың. Все, мен дұрыс таптым бәрін. Енді дереу бұл жерде кет. Жақсы, кеттім онда. А, ну, ё-моё, наконец-то кеттім. Мына нубик деген. Бірақ мынаның бәрін енді маған істеу керек, достар. Так, ну, хотя бы, достар, ё-моё, мына нубиктан құтылдық. Наконец-то. Так, достар, енді өзіміз бір отырып бір нәрсе істейміз. Ну, бүгін енді істей алмаймыз явно. Өйткені қаншама уақытына нубикқа кетті. Так, достар, енді мен нубиктардың патшасымын. Так, иә, достар, бүгін бізде мынандай видеоролик болады деп ойламадым. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер, иә. Бүгін енді бізде мынандай нубиктің бір үйіне ма обзор болады деп ойламадым. Негізі баға беру вообще өтірік баға бердім. Мына бәрі вообще 10-нан 5 қой. Ну, бірақ та енді ана нубикті кетіру үшін бәрін 10-нан 10 деп баға бердік. Еще оған кетпей сұраққа жауап бердік. Ну, бірақ оның сұрақтары енді прям изичный сұрақтар, соқты лапшаны ілдіртіп, қуалап жібердік. Ал, достар, бүгінгі видеоролик ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, колокольчик басыңдар. Сәлем, сау болыңдар!